интернет тармақларында Қарақалпақ халқының тыныштығына сая салып атырған айрым кімселерге, бұның басында тұрған аман, бұл іс-әрекетлеріңіз ешқашан Қарақалпақ халқының тыныштығының міндеттері татулығын жоғалтуына, өзара қарама-қарсы пікірлерді пайда етуіне себепші бола алмайды. Себебі Қарақалпақ халқы бір затты жақсы түсініп алсаң, сауатсыз, екі болмаса, әр кімге айтып отырған пікірлерге қосылып кететін халық емес. Біріншіден, бүгін күнде Қарақалпақстан республикасында алып барылып отырған саяси реформалар ең алдымен білімдендіруге әрбір тарауға қаратылып отырған іті бар. Бұл мемлекеттік саясат дәрежесінде. Бұл әлбетте өзіңіз келіп Қарақалпақстан республикасына жасаса, бұның қуасы болса, білесең, көресең. Соның үшін бұндай видеороликтерді тарқату бұл Қарақалпақ халқының тыныштығын бұзуға және бір мәрте айта алмаймын, себепші бола алмайды. Һәм рауажылығына тосқауыл ете алмайды. Біз сондай отан сүйуші, отанпарвар халықпыз, тарихымыз, тіліміз һәм үрп әдеттерді жоғалтпаған һәм сонша тосқауылдарды да жеңіп шыққан халықпыз. Соның үшін бұндай әрекеттерді тоқтатып, тырнақ салуды